Адам өміріндегі ең ауыр нәрселердің бірі өзіне зиян екенін біле тұра, сол қарым-қатынасқа қайта оралу. Кейде адам бір зиянды қарым-қатынастан әрең шығып, уақыт өте дәл сондай мінезді адаммен тағы кездеседі. Сырттан қараған адам, неге тағы солай болды? Неге кетіп қалмады? Неге қайта сенді деген сұрақтар көп қойылады. Бірақ зиянды қатынас көбіне адамның ішкі психологиясымен, өткен тәжірибесімен және өзінің қабылдауымен байланысты күрделі процесс. Зиянды қатынас дегеніміз адамның эмоционалды, психологиялық немесе кейде физикалық тұрғыдан шаршап, өзін жоғалта бастайтын қарым-қатынас. Мұндай қатынаста манипуляция, контроль, құрметтемеу, адамның өзіне деген сенімін бұзу, әр конфликтте өзіңді кінәлі сезіну, шындықты жоққа шығару, қызғаныш сияқты нәрселер жиі болады. Басында бәрі әдемі басталуы мүмкін. Адам өзін ерекше сезінеді, қатты жақсы көргендей болады. Бірақ уақыт өте қарым-қатынас ауырлыққа айналады. Сенім жоғалады, тұрақсыздық көбейеді. Адам өзін үнемі кінәлі немесе жеткіліксіз сезінеді. Осындай қатынастардың қайта-қайта қайталануының бірінші себебі бала кездегі қалыптасқан үлгілер, яғни бала кезде көрген қарым-қатынас модельдері. Адам махаббатты қалай көріп өссе, кейін санасыз түрде соны норма деп қабылдайды. Егер бала кезінде ата-анасы арасында ұрыс-керіс, суықтық, манипуляция немесе эмоциялық алшақтық көп болса, ми соны норма деп сақтап қояды. Кейін ол сау қарым-қатынас кездесе де, оны түсінбеуі мүмкін. Себебі тыныштық оған бөтен сезіледі, ал драма үйреншікті нәрсе болып тұрады. Кей адамдар махаббат үшін күресу керек деп ойлап өседі. Егер қарым-қатынас қиын болмаса, күшті эмоция болмаса, ол шынайы махаббат емес сияқты көрінеді. Зиянды қатынас дәл осы күшті эмоциялармен адамды ұстап тұрады. Бірде қатты жақсы көреді, бірде мүлде суық кетеді. Бірде көңіл бөледі, бірде жоқ болып кетеді. Осындай тұрақсыздық адамның психологиясына әсер етіп, эмоциялық тәуелділік қалыптасады. Психологияда мұны жарақат арқылы байланыс деп атайды. Адам ауыртқан адамның өзінен жылу күтеді. Ренжіткен адам кешірім сұрағанда, немесе жақсы сөйлегенде адам қайта үміттенеді. Сол қысқа уақыттағы мейірім бұрынғы ауыр сәттердің бәрін ұмыттырғандай болады. Бұл дәл дофамин әсері сияқты жұмыс істейді. Ми тұрақсыз көңіл бөлуге үйреніп кетеді. Сондықтан зиянды қатынастан кету кейде тәуелділіктен шығумен бірдей ауыр болады. Бұл қарым-қатынаста сүйіспеншілік пен жарақат қатар жүреді. Кейде жақсы, кейде жаман. Бұл ми үшін өте күшті схема. Бұл құбылыс құмар ойын немесе никотин тәуелділігіне ұқсайды. Тағы бір маңызды себеп өзін бағалау деңгейі. Өзін жеткіліксіз сезінетін адам көбіне сыйламайтын адамға төзуі мүмкін. Себебі ішінде мен бұдан жақсысына лайық емеспін. Мен бұдан жақсысын таба алмаймын, махаббат үшін шыдау керек. Ол өзгеретін шығар деген сенім жатады. Кей адамдар ең аз әрекеттің өзін үлкен махаббат ретінде қабылдайды. Өйткені олар өмірінде сау махаббат көрмеген болуы мүмкін. Сол үшін сүйіктісінің кішкентай жақсы әрекетінің өзін асыра бағалап, барлық кемшіліктерін елемейді. Кей адамдар үшін сүйіктісінің күнде жазуы қалыпты қарым-қатынас. Ал кей адам үшін мен өзімді ешкімге керек емес деп ойлайтын едім, бірақ ол мені ойлайды деген сезім тудырады. Сондықтан ол сол кішкентай әрекетті жүрегімен өте қатты бағалайды. Мұндай адамдар көбіне махаббатты тұрақтылықпен емес, сирек берілетін жылулықпен байланыстырады. Себебі олардың миы бала кезден махаббатқа лайық болу үшін күресу керек деген схемаға үйреніп қалған болуы мүмкін. Егер ата-ана кейде суық, кейде жылы болса, бала махаббатты тұрақсыз нәрсе ретінде қабылдап өседі. Кейін есейгенде де дәл сондай қатынастар өзіне таныс болып көрінеді. Сол себепті сүйіктісі кейде ғана жақсы қарым-қатынас көрсетсе де, адам соған жабысып қалады. Ол жаман сәттердің бәрін ұмытып, тек жақсы кездерді есте сақтайды. Себебі ми қауіпсіздікте емес, үмітті ұстап қалуға тырысады. Сүйіктісі көп жағдайда ренжітетін сөздер айтуы мүмкін.
құрмет көрсетпеуі мүмкін. Бірақ анда-санда жақсы сөйлесе, құшақтаса, сен маған керексің десе, адамның миы сол аз ғана жылулықты үлкен махаббат ретінде қабылдайды. Өйткені ол адамның ішкі эмоционалдық аштығы өте терең болуы мүмкін. Мұндай кезде адам қарым-қатынастың жалпы сапасына қарамай қалады. Ол тек кішкентай жақсы сәттерге назар аударады. Бұл психологияда адамның аз ғана мейірім мен көңілге тәуелді болып қалу құбылысымен байланыстырылады. Яғни адам толық махаббат алмайды, бірақ аз ғана эмоциялық назардың өзіне байланып қалады. Кейде сырттағы адамдар, ол саған дұрыс қарамайды ғой, неге кетпейсің, деп түсінбеуі мүмкін. Бірақ мәселе логикада емес, мәселе эмоциялық тапшылықта. Егер адам өмірінде шынайы, тұрақты, қауіпсіз махаббат көрмесе, онда ол аз қамқорлықтың өзін үлкен махаббат деп қабылдай бастайды. Осындай адамдар көбіне өз қажеттіліктерінде елемейді. Олар тек кетіп қалмаса болды, аздап жақсы көрсе де жетеді. Маған бұдан артық махаббат бұйырмайтын шығар деп ойлауы мүмкін. Егер қарым-қатынастың ішінде ауыр эмоциялар мен жақсы сәттер араласып жүрсе, ми соған тәуелді бола бастайды. Адам үнемі келесі жақсы сәтті күтеді. Сол үміт оны қарым-қатынаста ұстап тұрады. Сондықтан кей адамдар ең қарапайым нәрселердің өзін үлкен махаббаттай қабылдайды. Уақыт бөлу, тыңдау, адал болу, құрмет көрсету. Негізінде бұлар ерекше нәрсе емес. Бұл сау қарым-қатынастың қалыпты негізі. Бірақ эмоциялық жылулық жетіспей өскен адам үшін мұның бәрі өте сирек, қол жетпес нәрседей сезілуі мүмкін. Сау махаббатта адам үнемі дәлел іздеп жүрмейді. Ол өзін қауіпсіз сезінеді. Ол бүгін жақсы көріп, ертең суып кетеді деп қорықпайды. Зиянды қатынаста адам үнемі хабарламаны күтеді, көңіл-күй өзгерісіне тәуелді болады. Өйткені оның миы махаббатты тұрақты нәрсе ретінде емес, сирек келетін сыйлық ретінде қабылдап қалған. Кей адамдар өмір бойы дәл осындай қатынастарға қайта-қайта түседі. Себебі миға таныс нәрсе қауіпсіз сияқты көрінеді, тіпті ол ауыр болса да. Егер адам үнемі жанжал, тұрақсыздық немесе эмоциялық ауырлық ішінде өссе, оған тыныш әрі тұрақты махаббат біртүрлі немесе қызықсыз болып көрінуі мүмкін. Ал сезімдері бірде жоғары, бірде төмен болатын тұрақсыз қарым-қатынас оған нағыз махаббат сияқты сезіледі. Өйткені ми бала кезден дәл сондай эмоцияларға үйреніп қалған. Сондықтан кей адамдардың аз ғана қамқорлыққа қатты байланып қалуы олардың әлсіздік емес. Бұл көбіне бұрын жетпеген эмоциялық қауіпсіздіктің салдары. Адам жүрегі бұрын көрмеген жылулықты тапқанда, оны жібергісі келмейді. Тіпті ол жылулық толық әрі тұрақты болмаса да. Зиянды қатынаста жүрген адамдардың көбі кеткісі келеді, бірақ қорқады. Жалғыз қалудан, қайта бастауға, эмоциялық бос кеңістіктен қорқады. Кейде адам өз азабына үйреніп кетеді, тіпті ауыр болса да, таныс нәрсе қауіпсіздеу көрінеді, ал белгісіздік қорқынышты сезіледі. Сол үшін адам өзіне зиян екенін біле тұра қайта оралады. Әлеуметтік желі мен қоғамда кейде зиянды қатынасты романтизациялайды. Көп фильмдерде, сериалдарда, әндерде немесе тиктокта ауыр тұрақсыз, эмоциялық шашататын қарым-қатынастар өте күшті махаббат сияқты көрсетіледі. Соның әсерінен көптеген адамдар сау емес қарым-қатынастағы әрекеттерді қалыпты нәрсе деп қабылдай бастайды. Қызғанса сүйеді. Сен үшін күресіп жүр. Сенсіз өмір сүре алмайды деген сөздер қоғамда жиі айтылады. Бір қарағанда бұл сөздер романтикалық сияқты естіледі. Бірақ шын мәнінде олар кейде бақылауды, тәуелділікті, эмоциялық тұрақсыздықты махаббатпен шатастыруға келеді. Көп адам шектен тыс қызғанышты қатты жақсы көру деп қабылдайды. Бірақ сау қатынаста адам серіктесін бақылауға емес, сенуге тырысады.
Әрбір қадамын тексеру, кіммен сөйлескенін бақылау, үнемі күмәндану махаббаттың белгісі емес. Бұл көбіне ішкі сенімсіздігі мен бақылауға ұмтылуының көрінісі. Бірақ әлеуметтік желілерде мұндай әрекеттер кейде өте романтикалық болып көрсетіледі. Ол сені ешкіммен бөліскісі келмейді. Ол сені қатты жақсы көргендіктен қызғанады. Осындай сөздер адамның ішінде зиянды мінез құлықты ақтап алуға себеп болады. Адам, ол мені ренжітсе де, сүйгендіктен жасап жүр, деп ойлай бастайды. Кейбір фильмдер мен сериалдарда осыны күшейтеді. Онда ұрысып айқайласатын, бір кетіп бір қайта қосылатын, эмоциясы өте тұрақсыз жұптар жалынды махаббат ретінде көрсетіледі. Ал тыныш, тұрақты, құрметке негізделген қарым-қатынастар кейде жалықтыратын сияқты көрінеді. Сол себепті көптеген адамдар махаббатты тыныштықпен емес, драма арқылы өлшей бастайды. Егер махаббаттың ішінде қызғаныш, көз жасы, ауыр реніш болмаса, олар бұл шынайы сезім емес шығар деп ойлауы мүмкін. Әсіресе әлеуметтік желіде зиянды мінез құлық тартымды, әрі романтикалық нәрсе сияқты көрсетіледі. Түнгі ауыр цитаталар. Ол кетсе де күтемін деген идеялар. Ол мені ауыртса да сүйемін деген мәтіндер адамдарға азапты махаббатты әдемі нәрсе сияқты қабылдатуы мүмкін. Әлеуметтік желі кейде дәл осы эмоционалды хаосты құмарлық ретінде көрсетеді. Ал тыныш махаббатты контентке айналдыру қиынырақ болғандықтан, адамдар драманы махаббаттың белгісі деп қабылдап кетеді. Кейде қоғам, әсіресе әйелдерге шыдау керек. Еркектер сондай болады. Бәрі мінсіз бола бермейді деген сөздер зиянды мінез құлықты қалыпты етіп көрсетеді. Соның салдарынан көптеген адамдар құрметсіз қарым-қатынасты қалыпты жағдай деп ойлап қалады. Сондықтан әлеуметтік желідегі немесе қоғамдағы барлық романтикалық сөздер пайдалы емес екенін түсіну маңызды. Келесі видеода біз маңызды тақырыпты қарастырамыз. Сау махаббат қандай болады? Оның белгілері қандай? Егер контент ұнаса, арнаға тіркеліп қоңыраушаны қосуды ұмытпа. Егер осы видео саған ой салса, немесе өзіңді көрсең, пікіріңді комментарийге жаз.